Тағы бір өзгеріс. Қазақстан жолдарында жаңа көліктер көбейіп келеді. Оны күнделікті көшеде де көріп жүрміз. Оның рас, Қайрат, былтыр елімізде сатылған жаңа автокөлік саны 60%-ға ұлғайған. Иә, былтыр 200 мыңға жуық су жаңа көлік өз иесін тапқан екен. Мамандар бұл рекордтық көрсеткіш дейді. Өсімге не әсер етіп отыр? Бұл нарық айдарының тізгіншісі Нұрғанат Қанапиядан сұраудың реті келіп тұр. Сонымен Нұрғанат, не дейсіз, не әсер етті? Қайырлы таң, әріптестер. Иә, Қазақстанның автокөлік одағының мәліметіне сүйенсек, бұл бұрын-соңды болмаған көрсеткіш дейді. Отандық зауыттардан шығатын көліктер саны да өскен, алдағы уақытта кеңірек айтып беремін. Былтыр еліміздегі жаңа автокөлік саны 60%-ға өсті. Ең өтімді көліктер қатарында Hyundai, Chevrolet, Kia, Cherry мен Toyota көш бастап тұр. Ал жаңа көлік көп сатылған аймақтар арасында Алматы, Астана, Шымкент қалалары мен Қарағанды, Атырау облыстары үздік бестіктен орын тепті. Былтыр қазақстандықтар 200 мыңға жуық көлік сатып алды. Қазақстанның автокөлік одағының мәліметінде көрсетілгендей, олардың арасында Hyundai маркалы 47 мыңға жуық көлік бар. Одан кейін орналасқан Chevrolet-ті 45 мыңнан астам адам тізгіндеді, үшінші саты Kia-ға тиесілі. 25 мыңнан астам корейлік көлік өз иесін тапты. Ал 12 мыңнан аса көлік сатқан Chery мен 10700 көлік өткізген Toyota 4-ші, 5-ші орындарда тұр. Сарапшылар қазақстандық нарық соңғы 5 жылда үздіксіз өсіп келе жатқанын айтады. Олардың айтуынша мұның бірнеше себебі бар. Біріншіден жыл санап еліміздегі өндіріс ошақтарының қуат артып отыр. Екіншіден халық санымен қатар табыс көлемі де өсіп келеді. Жаңа машина алатын адамдар саны көбейді қазір. Яғни адам табысы артқан сайын мүмкіндіктері де кеңейеді. Мұның барлығы автомобиль нарығындағы сұраныстың артуына себеп болып отыр. Артур Бискарем бұған дейін автокөлік құны пандемия және геосаяси жағдайларға байланысты үздіксіз қымбаттап келгенін айтады. Себебі логистикадағы шикізат көзіндегі қиындықтарға байланысты тапшылық туындады. Ал былтырдан бастап нарықтағы ахуал тұрақтанған, тіпті былтыр елімізде темір тұлпарының орташа құны 350 мың теңгеге төмендеген. Бұған әрине отандық автоөндірістің нығаюы да қолайлы әсер етті. Былтыр елімізде 150 мыңға жуық көлік құрастырылды, бұл 2022 жылмен салыстырғанда 30%-ға көп. Сөйтіп отандық автомобильдің үлесі 70%-дан асты. Қазір ең танымал 10 модельдің 9-ы өзіміздің зауыттарда құрастырылады. Елдегі автоөндіріс саласы рекорд үстінен рекорд жаңартып жатыр. Салаға инвестиция тарту, жүздеген жұмыс орнын ашуға түрткі болу арқылы еңбек нарығына оң әсер етіп қана қоймай, мемлекет бюджетіне түсетін ақша көлемін де ұлғайтты. Отандық өндіріске түсіп жатқан инвестициядан нақты нәтиже шығады. Бұл Қазақстандағы автомобиль жасау саласының болашағына үлкен үмітпен қарауға мүмкіндік береді. Одақ президенті көлік саймандарын жеткізуге қатысты қиындықтар түбегейлі шешілді дейді. Ішкі нарық күтпеген сынақтан сүрінбей өтіп өсе бастады. Былтыр бізде құрастырылатын көлік түрі көбейді, бәсекеде артты. Мамандар биыл саладағы өсім 15%-ға дейін баратын болжап отыр. Қазақстандық кәсіпорындардың күшеюі жұмыссыздықпен де күреске елеулі ықпал етеді. Мысалы, 2022 жылы бұл салада 5 мыңға жуық адам еңбек етсе, былтыр жұмысшы саны 6 мыңға жеткен. Бүгінге әзірлеген ақпарат әзірге осы, әріптестер. Шынымен де 60%-ға өсті деп отыр, бұл өте көп екен. Ал кейін, мысалға 5 жыл өтеді, 5 жылдан кейін кейбір көліктер сыр беруі мүмкін. Сол кезде саймандар жағы қалай болады екен? Әзірге бұл жағдайды ойластырылып жатыр. Енді импортталады ғой әзірге, оның белгілі жағдай. Енді келе-келе қазір кластерде кеңейіп жатыр. Сол көлік шығарған жерден сайман шығаруға мүмкіндік бар деген ойдамын. Иә, одан қала мен жаңа байқап отырмын, сіз келтірген сандарда ішіндегі бір кейбір көліктердің маркасына қатысты бізде зауытта ашылуы мүмкін деген ақпарлар айтылды. Егер зауыт ашылып жатса, сол жерде саймандарды да бәлкім жасайтын шығар деген үміт бар бізде. Жақсы, Нұрғанат, ақпарыңызға рахмет, көп-көп. Рахмет, хабарымызды жалғастырамыз.